Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін сіздермен біргелікте дәмді әрі тез дайындалатын закускаларды дайындайтын боламыз. Бізге қажет болады лаваш қамыры. Оны дәл осындай формамен кесіп аласыздар. Чизкейк пісіретін арнайы ыдысты майлап алып, лаваштарымызды ішіне жайғастырып шығамыз. 180 градуста 2-3 минуттай пеште ұстаймыз. Енді лаваштың қамырын ұзыннан кесіп алып, творожный сыр және де колбасаларды жайғастырып шығамыз. Ал шетіне укропты қоясыздар. Лаваш қамырының шеткі бөлігін жабыстырып, гүл тәріздес етіп орап аламыз. Формасын ұстап тұру үшін зубочистканы пайдаланамыз. Бізге қажет форма дайын болды, енді оның ішіне творожный сырды саламыз. Қиярды жұқа етіп турап, оны орап аласыздар. Дәл видеодағыдай жасап шығамыз. Қиярдың жанына қара икраны саламыз. Ал енді екінші начинкасына қызыл икраны саламыз. Укроппен безендіріп қоямыз. Достар, видео сіздерге пайдалы болса, міндетті түрде лайк басып, ой-пікірлеріңізді комментарияға жазып қалдырыңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз менің арғарай каналды жүргізуіме, дәмді рецептермен бөлісуіме үлкен мотивация сыйлайды. Дәмді закускалар дайын болды. Сіздерде міндетті түрде жасап көріңіздер.